Елімізде қайырымдылық керуені байқауы басталды. Бұл ел дамуына үлес қосып, туған жердің көркеюіне мұқтаж отбасылардың әл-ауқатын арттыруға септігін тигізетін жандарды анықтауға мүмкіндік беретін конкурс. Өтініштер 30 қарашаға дейін қабылданады. Барлығы 7 номинация бойынша жеңімпаздар анықталмақ. Облысымызда, жалпы республикада көп деген қайырымды істер өтіп жатыр, көп деген көмектер көрсетіліп жатыр. Соларды біздер анықтау керекпіз. Сондықтан қазіргі таңда аудандық, ауылдық жерлерде әкімдіктер өздерін мамандарымен бірлесіп осындай ақпараттар жинақтауда. Ол заңды тұлға бола ма, ол жеке тұлға бола ма, осыны анықтаймыз. Содан кейін біз облыстық байқау өткіземіз, облыстықта анықтаймыз да, оны республикалық байқауға ұсынамыз. Бірінші номинация ол асар номинациясы. Бұл номинация бойынша салт дәстүрлерді сақтаған, соны арғарай насихаттап берген, сондай жандарға арналған. Екінші номинация ол туған жер номинациясы. Білім, экология, немесе мәдениет нысандарды қалпына келтіру, және тағы басқа өзін туған өлкесіне қайырылымды көрсеткен жандарды анықтайды. Батыл жүрек номинациясы, бұл номинациясы өзінің қайсарлығын танытқан адамдарға беріледі. Бұл номинацияға көбіне ішкі істер министрлігі, жедел жәрдем қызметкерлері қатыса алады. Мейірім жолында номинациясында ол бір уақыт аралығында тұрақты түрде өтеусіз көмек көрсеткен жандарға арналған.